Adilbek. Әріптестер, я ұлтау жерінде жарияланған реформалар ең біріншіден атқарушы биліктің халықпен пікір санасатын ашық әділетті қоғам қалыптастыруға бағытталған. Яғни бұл ретте түрлі әлеуметтік мәселелерді көтеретін бақ өкілдері мен азаматтық қоғам институттарының маңызы арта түсті. Бүгінде өңірде үкіметтік емес ұйымдардың белсенділігі өте жоғары екенін байқалады. Жалпы жолдаудан туындаған мақсат міндеттер бойынша бізге қазір сұхбат беруге арнай келіп тұрған Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының облыстық филиалының директоры Мұрат Айтымов мырза. Қош келдіңіз. Қайырлы күн, құрметті отандастар. Мұрат Жолдасбекұлы, қазір әкімдік жанынан құрылған қоғамдық кеңестердің барлығы қайтадан жаңғырды. Олардың жұмысы туралы не айтасыз? Жалпы президент жолдауында азаматтық қоғамды қалыптастыру үшін негізгі қажетті институттардың бірі ол азаматтардың үкімет билігіне белсене араласуы болып табылатын. Соған байланысты қазіргі уақытта облыстық болсын, қалалық болсын, аудандық болсын қоғамдық кеңестердің жұмысы өте белсенді. Оған енді қазір қабылданған азаматтар жалпы өзінің қоғамға деген айрықша көзқарасы бар. Қоғамға деген жанашайтын азаматтардың мұң мұқтажын тыңдай білетін азаматтар қазіргі уақытта жалпы жұмыс істеп жатыр. Біздің өңіріміз айтатын болсақ, біздің өңірімізде осы қоғамдық кеңестер арқылы барлық негізгі шешімдердің барлығы, үкімет шешімдерінің көпшілігі, яғни біздің өңірге байланысты шешімдердің көпшілігі, бюджет саласы болсын, басқа салалар толық қамтылған және соның нәтижесінде олар өзінің шешімдерін білдіре отырып, ұсыныстарын білдіре отырып, сол шешімдерді өзгертуге мүмкіндік алып жатыр қазіргі уақытта. Өте белсенді азаматтар өте көп. Түсінікті. Жалпы президент болашақта ауыл әкімдерін ғана емес, облыс, қала әкімдерінде сайлау арқылы таңдауға көшу керек деді. Қазір бұл үрдіс ауыл аймақтарында ауылдық әкімдерді сайлау бар. Жалпы осы бастама қаншалықты оң өзгеріс әкелді? Егер былтырғы статистикамен қарайтын болсақ, жалпы сайланған Қызылорда өңірі бойынша сайланған 80-ге жуық ауыл әкімдерінің 75% жаңадан, яғни жаңа бұрын әкім болмаған азаматтар сайлануда. Яғни бұл президенттің негізгі жолдауынан кейінгі туындаған мәселе азаматтардың өзінің құқықтарын қолына алып, қазіргі уақытта соған белсенді жұмыс жасауда. Ауылдық округтердің өзінде біздің көріп тұрғанымыздай статистикадан 75% ол жаңадан сайланған азаматтар, яғни өзгеріске лайық, жаңа заманға лайық азаматтарды өз өңірлерінен таңдап ауыл халқы қазіргі уақытта ауыл әкімдері ретінде сайлап жатыр. Бұл өте үлкен қолдау деп білемін президент жолдауына. Президент енді Ұлытаудағы жолдауында саяси реформалардың ішінде сайлау жүйесіне де көптеген өзгерістер енгізуді айтқан болатын. Ол өзгерістер еніп те жатыр, қазір байқалады сайлауалды бағдарламалардан. Алдағы сайлау туралы не айтасыз? Жалпы сайлау дегеніміз жалпы дамыған елдегі ең басты азаматтың өзінің құқығын білдіретін мәселе болып табылады. Яғни ең қажетті азаматтың еркіндігін айқындайтын негізгі мәселенің бірі. Сондықтан сайлауға қатысу меніңше Қазақстан азаматының қазіргі уақытта президент жолдауынан кейін туындаған саяси реформалардың нәтижесінде әрбір Қазақстан азаматы өзінің еркін білдіре алады сайлау арқылы. Яғни сайлау дегеніміз өте қажетті мүмкіндік. Яғни біздің егер шынында да ел азаматы елдің жағдайын өзгерткіміз келеді, саяси реформа жасаймыз десе, ол азамат міндетті түрде сайлауға қатысу керек. Жалпы сайлау үдерісі бойынша өте көп жаңалықтар бар. Бұл жаңағы өздеріңіз көріп тұрғандай партиялардың еркіндігі қазіргі уақытта қай партияны таңдаймын десе де азаматтар, Қазақстан азаматтары еркін. Сондықтан партиялардың қазіргі саяси тартысын біз көріп тұрмыз, өте белсенді жүруде. Сондықтан менің Қазақстан азаматтарына, өзім отандастарыма айтарым бірақ нәрсе, сайлауға міндетті түрде қатысуымыз керек. Міндетті түрде өз еркімізді білдіруіміз керек, таңдауымызды жасауымыз керек. Сонда ғана біздің еліміздегі саяси реформалар өзінің биік шыңына жетеді деп ойлаймын. Білесіз, президенттің өзі партиядан шығып, жалпы облыс әкімдері де осы партияның тізгінде болмау керек деген тапсырма айтқан болатын. Жалпы бұл бәсекелестікті қаншалықты арттырды? Әрине, бұл өте жақсы қадам болды президенттің тарапынан. Қазір уақытта басшы азаматтар, лауазымды азаматтардың барлығы да ешқандай саяси партияда болмауы, ол саяси партияға басымдылық бермеуге мүмкіндік береді. Яғни бұл әділ тартыстың, саяси тартыстың әділ, азат, еркін өтуіне үлкен көмек болды. Қазіргі уақытта өздеріңіз байқап тұрғандай, біздің Қызылорда өңірінің өзінде кез келген саяси партиялардың тартысы өте қызу белсенді жүруде. Яғни азаматтардың дауыстарына деген, олардың ықпалына деген мүмкіндіктер өте көп қазіргі уақытта. Соған байланысты саяси партиялардың белсенділігі артып, бұл дегеніміз еліміздегі жақсы өзгерістерге, оң өзгерістерге бас болады деп сенемін. Сүбелі, сұхбатыңызға рахмет. Ал біз сөз кезегін студияға береміз.